Күніңіз қайырлы olsun. Бүгін ноябрьнің 15-ші ве Қырым işğalının 992 күні. Бүгінгі эфирімізде. Нью-Йоркта Қырым инсан ақларынан бағлы музакерелер кечмекте. Тінтуглер адишейге чевірілді. Киевде террористик төліке юксек дәрежесіндедір. Соқақлар әр күн қапатылacak. Рус назиры қабарчылықта қабатланыла. $2 миллион қабардың алынуы. Минэкономразвития. Да 19 işğal etilген Қырым аписханелерінде болуна. Бұны Нью-Йоркта ООН Баш Ассамблеясының комитеті топлашуында Қырым татар халқының меселелері бойынша президент векілі Мустафа Джемилев білдірді. Топлашувда işğal etilген Қырымда инсан ақларының бозылуы бойынша резолюция лейхасы бағалajak. İşğalчы әкиметінің инсанлар ғайып olmasına ve öldürülерге münasibetlері olmağını бойынша изатлар ve sanki bunda bir cinayetçi takımları qabatlı olğanı yalandır. Bunun epısını Rusiya Xavfsızlıq Hizmeti keçirip. Evler, cami ve mekteplerde ötkürülgen tintüvler adişeyge çevirildi. Bugünkü günge endi 350 tintüv ötkürüldü. Rusия адвокаты Полозовның білдіргеніне көре, ФСБ-та қатшысы Илми Умеровның ішінде оны шат статусына чевырып, эснастан тыш чықармаға істей. Егер махкеме Полозовны иш бойынша сораштырса, адвокат қабатланғанларының менфаатларыны имайы етіп оламайчақ. Полозовты қатшының әрекетлеріні басқа оларақ таны, Русия адвокаты Межлис рейсінің муавины Илми Умеров, Ахтем Чигос ве Мустафа Джемилевның оғлыны қорчалай. Гаага трибуналы Қырым işğalını женкнен тенештіре. Халқара жинайы махкеме işğal етілген Қырымда олған вазиетіні Украина ве Русия арасында кеселялы зідетнен тенештіре. Прокурор Фату Бенстінің азырлық таққатының әр еллық хесабатында işğal етілген Қырым территориясында Қырым татарларының таққаты ақында айтыла. Келечек сене махкеме мескүр меселе бойынша делеллер топламаға девам етежек. Путин Трампқа телефон етті. Яқында Русия президенті Америка Қошма Штатларының яны сайланған президентінен телефон вастасы еле қонышачақтар. Трамп тақымның білдіргеніне көре Путин ғалебенен хайырламақ үшін телефон еткен. Америка президенті есе Русияле зянадашына о Русияле еле қави мұнасибетлер бекленгеніні білдіре. Саляв компаниясы девамында Трамп санкцияларының ләғу етмесіні бақып чықаралыжығыны ве Қырымны Русия парчасы оларақ таныйжығыны білдіреді. Америка Қошма Штатлары Русия Девлет Думасына кечкен 6 Қырым депутатына қаршы санкциялар кірсетті. Бұ енелешті Константин Бахарев, Андрей Козенко, Светлана Савченко, Руслан Бальбек, Павел Шперов ве Дмитрий Беликнің Америка Қошма Штатларының юрисдикциясында олған активлер қапатылды. Оларны Украинада демократик процесслерінің бозылуында ве девлетінің мұстақиллығы, хавсызлығы ве территориаль бүтінлігіне телюке тешкил етілмесіне мұнасибетлері олғанында қабатладылар. Керічнің işğalчы акиметі шерінің Комсомольск паркында тахминен 300 терекні пычмақны теклиф еткен. Керіч сакенлері есе бойле қарардан мемнун дегілер. Олардың фікірін жемі муриет пычылған тереклер ерінде құручылықның башламаға істе екен. Мескүр қарарны 2 кішіден ибарет олған комиссия қабыл етті. Олардан ич бір эколог дегіл. Мы комсомольцы. Біз өз балаларымызны ве тұрынларымызны бұ ерлерге ратланмақ үшін кетірейдік. Я тереклер кесмесі башланса. Не демек 272 терекнің кесмесі? Бұ паркымызның ярымыдыр. Терекнің хусусиетіні көрмек мүмкін. Бұ терекке бақсақ, құру олғаны көріне. Кевдеге бақсақ, Кореяның ашамасы белле ола. 2 миллион долларлық қабары себебінден федераль назир яқаланғандар. Иқтисади инкишаф назир Алексей Люкаев ФСБ қызметшілерінің тарафындан түневін ақшам тұтып қапатылды.
Тақиқат денебі вақтында меморның қапар алғаны белі олды, деп білдіре Интерфакс агентлігі. Новая газетасының мұхберлері есе бұл малюматыны ред етіп, Назир парасының алмағыны ве 2 миллион долларны асерет оның банк көзіне салғанлары ақында білдірелер. Жинайет себебі Русия Федерациясында девлет вазифесінде болынған Алексей Улюкаев тарафындан ноябрь 14 күні Роснефть шirketіне 50% көлемде Башнефть девлет пакетін сатын алынуы иқтисади инкишаф назарлығының мұзбет қимет кесуі үшін 2 миллион доллар қабардың алынуы. Терактлар телюкесі сақланған же Киев меркезі қапалы олacak. Полиция ве Милли гвардия түневінден берлі үветлештірілген режимде çalışа. Украина Хавсызлық шурасының мәліматына көре, Кремль күтлеви митинглер девамында провокациялар азырлай. Украина пайтақтының соғықларында демир қыдырув детекторлары ерелештірілген бұндан да ғайры кинолог ве патлав техниклері çalışа. Полиция инсанларының весиқаларыны ве шахсишелеріні тешкере. Тешкелетчіларының айтқанына көре, наразылық акциялары бір қач күн девам етежек, наразылық акцияға онлар же инсанлар чықажақ ола. Esas талап мүддеттен евел парламент салевларының кечірілмесідір. Соқақлар әр күн қапатылacak. Бұл меселе аджетке көре чезілежек. Әр шей митинге келген инсанларының сайысындан бағлы олacak. Полиция Украина Милли банк өгінде митингнің 30 иштиракчысыны яқаланғандар. Авропа мейданынан Украина баш прокуратурасына кеткен шахыслар ичкенлері себебінден тұтып қапатылғанлар. Митинг иштиракчылары ушымемек үшін бұны япқанлары ақында айтқанлар. Шатларының сөзлеріне көре сарғош адамлар журналистлер иле лаф етмекні ред етіп, акцияның ғайысыны анлатып олама екенлер. Журналист Дмитро Гнап өз Facebook сәйфесіне спорт вүджетлі генч адамларыны көстерген видеоны дәрежеткендір. Бұл журналистке 2014 сенесінің қышыны ақылына кетірді. Титушки Кени Мариинский янындадыр деп язған. Москва жыварларында Хрещатик Видинамо стадионның кіріші пейда олды. Русияда Киевдің майданы аққында пропаганда фильмі чекмекте. Чығырывлар Кубинка полигонда кечірмекте, иштирах еткенлерінден бірісі интернетке фото ве қысқа видеоны дәрджетті. Шахысларыны Беркут, правый сектор, Виазов батальонларының урбаларыны кейіндіргенлер. Руселилер инқиляпның тарихыны яныдан язып, Украина ватандашларыны вахши қателлер оларақ көстермеге истейлер язған фото муэлифі. Бұл бізім сонки хаберімізді Невбеттікі Ескендер Меметов еле заман эфирімізні қачырмаңыз, көрішмек үзіре.